Назарбаев тағы да Ресейге кетті. Путинмен кездесті, суреттерін жариялап жатыр. Бұл ақпарат бүкіл елді ойландырып қойды. Себебі Назарбаев бар Путинмен кездеседі десе, біздің елде көбісі үреймен қарайды. Себебі оған себеп жеткілікті. Естеріңізге сала кетейік. Назарбаев 2019 жылы билікті Тоқаевқа бердім, міне мен кеттім деп айтқанымен биліктен мемлекеттің маңызды мәселелеріне араласып, халықаралық деңгейдегі іс-шараларға қатысып жүрді. Ол аздай 2021 жылы естеріңізде болса, желтоқсанда Назарбаев Путинмен кездесті. Ал артынша не болды? Осы кездесуден кейін 2022 жылы қанды қаңтар оқиғасы болды. Қаншама адам қырылған қанды қаңтар оқиғасы басталып кетті. Назарбаев биліктен кеткенімен бұндай іс-шараларға қатысуын тоқтататын емес. Қаңтар оқиғасынан кейін қолдары қалтырап тұрып, халықтың алдына шығып, мәлімдеме жасағанын ұмытпаған шығарсыздар. Соған қарамастан, мен билікті Тоқаевқа бердім деп айтқанына қарамастан, осындай мемлекеттік маңызды іс-шараларға қатысуын тоқтатпай жүр. Шет ел мемлекеттерін алып тәжірибесін қарайтын болсаңыздар, биліктен кеткендер не істейді? Биліктен кеткен президенттер, тіпті мына кезіндегі мына Иранның өзін бастырған Ахмединежад бар ғой. Сол мысалы биліктен кеткеннен кейін кәдімгідей оқу орындарына сабағын беріп, қарапайым адамдар сияқты оқытушылық қызметпен айналысып кетті. Европада да президенттер биліктен кеткеннен кейін біреу өз бизнесмен айналысып кетеді, біреу сабақ береді, біреу колледж, университеттерде оқытушы болады деген сияқты. Ал Назарбаев биліктен кеткенде осымен неше жыл болды? 2019 жыл, қазір 6 жылға жуық уақыт болды. Соған қарамастан әлі күнге дейін траштанып, осындай мәселелерге араласып келе жатыр. Бұл нені білдіреді? Күні кешеге дейін Тоқаевтың өзі ағынан жарылып, Қазақстанда қос билік туралы әңгіме айтыла бастады. Бұл әзіл әңгіме емес деп ағынан жарылып айтқан болатын. Мен президент болып мына жақта отырмын, ал ол Назарбаев мына жақта министр әкімдерді жинап алып жиналыс өткізетін еді. Яғни саяси сыпайылықты сақтамайтын еді деп қаңтар оқиғасы өткеннен кейін қаншама жылдан кейін Тоқаев ағынан жарылып шындығын айтқан болатын. Ал бұл нені білдіреді? Расында да қос билік туралы әңгіменің өршуіне Назарбаевтың өз себепкері болғанын көрсетеді. Өйткені биліктен кеткен адамның басқа елдің президентімен, әсіресе Путинмен кездесіп, бейресми кездесіп, міне осы сапары кезінде бейресми кездесіп жүр бұл Назарбаев. Бұны кеткеннен кейін барып естіп жатырмыз, Ресейде жүр деп. Және Путинмен кездесіп жүр деп ресейлік ақпарат құралдары жазып жатыр. Бұл Назарбаев нені ойластырып жүр қазіргі кезде сонда? Қандай рұқсат алғысы келіп жүр Путиннен? Нені ойластырып жүр жалпы? Қандай келісімге келе алмай жүр? Өйткені қаңтар оқиғасынан кейін Назарбаевтың айналасында адамдардың бұрынғыдай тайраңдауы біраз азайғаны белгілі. Қаншамасы ұсталды? Қайрат сатып алды, Қайрат Боранбай, айта берсе көп енді. Сонда Назарбаев тағы да Путинге барып, не келісім ала алмай жүр бұл сонда?